Алматы сервисті қызмет көрсету колледжі арнайы пәндер оқытушысы Атыркүл Әуесхан қызы. Аксесс бағдарламасы. Сабағымыздың тақырыбы мәліметтер базасында кесте құру режимдерін қолдана білу. Сабағымыздың мақсаты Аксесс бағдарламасын іс жүзінде пайдалану дағдыларын меңгеру, кесте құру режимдерінің айырмашылығы мен оларды жасау, сақтау және өзгерту әдістерін білу. Өрістер мен ақпараттар түрлерін ажырата білу. Мәліметтер базасы дегеніміз ең кең тараған бағдарламалардың бірі Аксесс мәліметтер базасы. Мәліметтер базасының мақсаты кесте құру арқылы белгілі бір ұзақ мерзімге сақталатын мәліметтерге сұраныс құру, оларды іздеу және оларменен өзгерістер енгізу мүмкіндіктерін пайдалану. Мәліметтер базасы дегеніміз тақырып немесе атқаратын қызметі бойынша өзара байланысқан кестелерде орналасқан мәліметтердің жиынтығы. Мәліметтер базасын басқару жүйесі ұзақ уақыт сақталатын мәліметтерді кестелерге енгізу және оларға өзгеріс енгізу, сұрыптау амалдарын орындауды қамтамасыз ететін компьютерлік бағдарлама. Мәліметтер базасында мынадай негізгі объектілер болады. Кестелер – бұл мәліметтерді сақтау орны, формалар – бұл жаңа мәліметтерді енгізу және бұрынғы мәліметтерді қарап шығу, өзгерту үшін қолданылатын объект. Сұраныстар – бұл мәліметтерді сұрыптау, таңдау, біріктіру және өңдеу мақсатында қолданылатын объект. Есеп – бұл таңдап алған мәліметтерді баспаға дайындау және басып шығару үшін қолданылатын объект. Мәліметтер базасының құру тәртібі арнайы жаңағы офистік бағдарлама Аксессті ашқаннан кейін создать батырмасын таңдау арқылы жаңа мәліметтер базасын құрып және оны сақтап алу арқылы жасалады. Мәліметтер базасының енгізілетін ақпараттың түрлері өте көп. Оларды жатық жолдарға енгіземіз. Жатық жолдарды мәліметтер базасында өрістер деп атайды. Тік жолдарға мәліметтер енгізіледі. Мәліметтердің түрлері мәтіндік, сандық, мерзім, логикалық, ақша және есептеу жолдары. Сонымен қатар Оля деген жол, мемо деген жолдар болады. Оля жолында музыка, клиптер, бейне жазбаларды орналастыруға болады. Мемо жолында өте көлемді үлкен ақпаратты енгізуге болады. Енді жұмыс жолынан бастау батырмасын таңдау арқылы мәліметтер базасы Аксесс бағдарламасына кіруге болады. Одан жаңа мәліметтер базасы белгісін таңдаймыз. Және осы жерде бірден жаңа кестенің атын жазып, оны сақтап аламыз. Сақтаймыз мұны да дейміз. Ашылған жұмыс бетінде меню жолы және жұмыс жолдарынан тұрады. Сондықтан тапсырмалар үстеуліменен жұмыс беті. Осы жұмыс бетіндегі кестені енгізудің бірінші әдісін қарастырайық. Создание жолынан таблицы батырмасын басамыз. Ашылған бетте кестенің өрістерін жазу үшін тышқанды шерту арқылы алдымен оның түрін таңдап кетеміз. Мысалы, мәтіндік деп таңдайтын болсақ, поле 1-ді өзгертіп, оның орнына аты жөні деп жазамыз. Аты жөні. Екінші жолда туған жылын жазу керек болса, дата и время дегенді таңдап, жолын өзгертіп, туған жылы. Туған жылы. Жылы деген таңдап кетемін. Үшінші жолға мысалы числовой дегенді таңдап, мектеп бітірген жылын жазуға болады. Бітірген жылы. Осылай бір кестені дайындап алғаннан кейін келесі жұмыс жолдарына аты жөні, мысалы, фамилиясын, жылын бәрін енгізе беруімізге болады. Туған жылы, мысалы. Арғата мектеп бітірген жылы. Тағы да сол сияқты. Бітіргеннен кейін ақпараттарды енгізіп, оны сақтап
таблица 2 деп сақталады, иә дейміз, окей. Енді кесте құрудың екінші әдісін таңдап көрейік. Конструктор режим, конструктор таблицасы батырмасын басамыз. Мұнда 2 бағаннан тұратын жұмыс беті ашылады. 3-ші бағанда қосымша мәліметтер енгізуге арналған описание деген жол бар. Біз бірінші бағанға өрістердің аттарын енгіземіз. Өрістердің аттарын енгіземіз, және мәліметтердің түрін таңдап кетеміз. Мысалы, аты жөні бұл мәтіндік. Жаңағы айтқанымыздай мәтіндік. Екінші, туған жылы болатын болса, туған жылы, оны дата и время деп енгіземіз. Үшіншісі, мектеп бітірді дейтін болсақ, бұл енді бізде числовой болады екен. Осы барлық өрістің аттарын енгізіп, ондағы ақпараттың түрлерін таңдап алғаннан кейін, біз кестені жаңағыдай жолменен сақтаймыз. Сохранить, таблица 3 дейді, иә дейміз. Кестелер арасында байланыс орнату керек пе деген сұрақ болады. Иә деп жауап береміз, окей. Енді кестені осылай сақтап алдық. Осында 2 түрлі әдіспенен кестелерді құруға, сақтап алуға болады. Әрбір кестенің жеке жұмыс жасауға мүмкіндік болады. Кесте 1, кесте 2, кесте 3 деп, мысалы, барлық кестелер осы жұмыс бетіндегі тапсырмалар стөлінде көрініп тұратын болады. Келесі кестелердің барлығын сақтап алғаннан кейін, олардың бірінші бетінде кез келген аксесті ашқан кезде алдында жұмыс жасау барысында сақтап қойған кестелерімізді көруге болады екен. Сондықтан кез келген кестені өзінің атына қарай таңдап алып, ашып, бұған қосымша мәліметтер енгізіп, оларменен қосымша жұмыс істеуге мүмкіндік бар. Енді осы өткен сабағымыз бойынша келесі тапсырмаларды орындаймыз. Мәліметтер базасында кесте құрамыз. Кестелердің кесте режимінде және конструктор режимінде кестелерді құрамыз. Мәліметтер базасының атқаратын қызметі және олардағы ақпараттың түрлері туралы мәліметтерді қайталап, олар туралы өзіміздің білімімізді толықтырамыз. Және мемо, оле ақпарат түрлерінің нені білдіретіндігін, қалай қолданылатындығы туралы өз ойларымызды жазып маған жібереміз. Егер кестені құру мүмкіндігі болатын болса, біздің тобымыздың кестесін өздеріңіздің компьютерде орындап көріңіздер. Барлық сұрақтар бойынша маған хабарласып, өздеріңіздің сұрақтарыңызды, түсінбеген жерлеріңізді сұрауға болады. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.